слогами что делать? Это опять я и Магалиева Бибигуль. Мне мана кулик айла артымыздан. Келе жатыр. Коймастан. Куб 404 IV-A02. Поедем. Сейчас скажу, какое место. Какое? Что, они отстали? Да, отстали. Они, по-моему, передумали, да? Ну, может, передали эстафету, мало ли что. Откуда мы знаем? У них же все средства бюджетные на халтын, несін, салықтын, қасынағы түскен ақшаның бәрін олар өздерінің пайдасына пайдаланып атыр ғой. Кім білді олар? Басқа көлікке аудар жіберді ма аңдуды? Енді осы көр. Они-то засветились, енді басқа көлікке аударуы мүмкін. 404 артымызда енді жоқ, ана жерге тұрып қалды. А вот он едет. Едет, едет, куда он денется? Хайда кеттер дейсің, міне келе жатыр ғой. Міне 404 IVA-02. Міне артымыздан заңсыз аңду. Эфирді сақтап таратсаңыздар, мына заңсыз әрекетті фиксация жасау керек. Тоқаевтың айтқан ешқандай жаңа Қазақстаны жоқ, сол баяғы ескі Қазақстанда жүріп жатырмыз, сол баяғы аңду, баяғыда баяғы қудалау, сол баяғы ештеме өзгерген жоқ, ештеме. Міне, ал, манағы МВД министрін ауыстыр не, КМБ-сін ауыстыр не, бәрібір, бәрі сол жалғасып жатыр. Ешқандай өзгеріс жоқ, Тоқаевта өзгеріс күткен адамдар. Надан болмаңдар. Төрт жүз төрт IVA-02 көлік үйіміздің артымыздан, үй тап подъездің алдынан бастап аңду, міне әлі артымыздан келе жатыр. Мақсаттары не екен белгісіз. Жақында жарығым, көрейіңіз жүзіңді. Көріне ма мыналардың жүзі? Көбейтейін бе мынаның камерасын. Оны ішінде отырған оңбағандар халқына қарсы мына сұм жүйеге жұмыс жасап отқандар, оңбағандар. Сол бізді қудалаумен, сол халықтың қазынасындағы түскен ақшаны осыларға беріп жатыр ғой міне. Бүгін демалыс күн. Қаншама белсенділерді қудалап жатыр, қаншама көлік жүріп жатыр, қаншама бензин жойылып жатыр, қаншама адамға бұларға зарплата жүреді. Демалыс күн шыққасын бұларға праздничный манағы выходнойдың ақшасы екі еселеніп береді. Сонда халық көріңіздер біздің ақшамыз қайда кетіп жатқанын. Міне біздің қазынамыз, налогымыз бәрі қайда кетіп жатыр? Өзімізді қудалауға, өзіміздің сөз бостандығымызды мана кесуге, жүріп тұруға кесу, бостандығымызды кесуге. Міне қашты оңбағандар. А, міне блокирует прямо на дороге. Это за это. Жолдан, сол қалып тұрасыз, тұрмайсыз. А сіз кімсіз? Бірінші бірінші.
Жо, бірінші таныстырыңыз. Бірінші таныстырыңыз. Видеокамераға түсуге рұқсатыңыз жоқ. Бірінші таныстырыңыз өзіңізді. Мен таныстырамын. Видеокамераға рұқсат. Бірінші таныстырыңыз. Бірінші таныстырыңыз. Мен өзім таныстырамын. Представьте. Мен өзімді таныстырамын. Представьте, мы потом камерадан қызмет не снимаем. Бірінші таныстырыңыз өзіңізді. Как переверните? Жоқ. Нет, этот не снимайте, я сейчас прочитаю вслух. Вслух прочитай, прочитай, давай. Как? Я не вижу ничего. Вот, поверните... Машину переставьте, не будем мешать. Нет, покажите, устно Парис, скажите на... ваше фамилию, имя. Айтенс, от чего? Имя, фамилия, представьтесь, вы при исполнении. Я при исполнении. Представьтесь, я же вам говорю, кто машину. Вы? А ты жуйнус, да, Айтенс. Данные гражданки, вручается повестка для исключения. Можете машину переставить? Представьтесь, и мы переставим. Вы представьтесь сперва. Вы должны сперва представиться. Представьтесь. Слимбаев Адалет Кайратович. Слимбаев Адалет Кайратович. Не снимайте, пожалуйста. Почему? Почему я не могу снимать? Почему? Я имею, вы назван, вы на службе. Я имею право снимать вас. Служебное удостоверение, но не снимать. Я вас снимать имею право. Могу ли я попросить вас машину отодвинуть налево? Кому повестка? Вам. Кому вам? Вам вручили. Озвучите, кому? Гражданке Ивангалиевой Бибигуль Иркиновной. В связи с чем повестка? В связи с чем? Можете машину переставить, я вам объясню. Ознакомлюсь с повесткой. Не жунде повестка. Ух, перенес. Машина в солга ходишь? Не штит, как там, я не знаю. Вы сіздердің өздеріңіз әрекеттеріңіз заңсыз. Жолдың бойында міне, мынау ненің көлігі, гражданский көлік, полицияның көлігі емес. Второй сотрудник, представьтесь. Второй сотрудник, представьтесь. Что вы делаете? Вы почему машину трогаете?